жалғастырайық премьер министр арселор миттал теміртау кәсіпорнының қазақстан шахтасында болған өрт бойынша кеңес өткізді үкімет басшысы алдымен оқиға салдарынан қаза тапқандардың жақындарына көңіл айтты кеңесте қарағанды облысының әкімі конвейер таспасының тұтануы бойынша ақпарат берді ермағамбет бөлекбаевтың айтуынша температураның жоғары болуы мен шақтыны түтін басуына байланысты өрт кеніштің басқа жағынан сөндіріліп жатыр үкімет басшысы апаттың себебін жан жақты тексеруді тапсырды ал зардап шеккен отбасылар Ға қажетті көмек көрсетіледі Алихан смайлов тиісті шешімдер қабылдау үшін төтенше жағдай мен экология және табиғи ресурстар министрліктеріне арселор Темиртау теміртау кәсіп орында жүргізіліп жатқан өнеркәсіптік және экологиялық аудиттерді жедел аяқтауды тапсырды.